Бизнес 3 күнде жобасы аясында өткен демалыс күндері 10-ға жуық отбасыға көмек көрсетілді. Жұмысшы тобы алдын ала сұранысқа сай қажетті тұрмыстық техникаларды сатып алып мүжәлсіз жанұяларға табыстады. Жалдаманы пәтерде станцияға түсіріп мектепке шығарамыз балдарға. Көпеше кәсіпкерлерге қолдау орталығынан айтып шығып келіп осылай көмек беріледі деп тіркеді. Рахмет бәрі. Бизнес 3 күнде деген бағдарлама біздің. Бұл қуаныштың көз жасы. Бүгін Сапаргүл арманына бір қадам жақындады. Облыс әкімінің бастамасымен қолға алынған бизнес 3 күнде жобасы өткен демалыс күндері бір қатар нәзік жандының жүрегіне сенім ұялатып, мақсаттарына жетуге мүмкіндік берді. Қайтарымсыз қолдауға ие болған болашақ кәсіпкерлер артылған үмітті ақтауға сөз берді. Бір айттен 3 күннен кейін сразу әкеліп, осы құралдарымды, айтқан заттарын бәрін алып келіп жатыр. Облыс әкім Тоғжанов Ералыға көп рахмет. Бұл өтірік зат емес, шынымен рас. Бірақ баста сенген жоқ еді, шынымен рас. Ал мен осы 3 күн жобам бойынша, осы үкіметтің беріп жатқан бойынша мен бәрін өзімді ақтап, өзімді көмектесіп жатқан жандар үшін облыстық кәсіпкерлік Жаңаөзендегі бизнесмендерге көп рахмет айтамын. Осында біз сияқты адамдардың бәріне өстіп көмек бере берсін. Мен өзімнің өнімдерін торт, печеный, қолынан келгенше бәрін пісіргім келеді. Өзім талантты болып неткім келеді. Ары қарай басып кетсем деп неткім келеді. Осының 3 күннің ішінде осындай кәсіпкерлерге кейінгі бадбайт етпей, әйтеуір пазор қылмай ынталанып істегім келеді соларды ары қарай. Шынымды айтсам қуанып тұрмын, өзімде ойлаған жоқпын, бұндай адамдар келеді мұна үйімде де. Жобаның басты талабы бір айдың ішінде нәтиже көрсету керек, яғни өнім өндіріп, бастаған істі жарты жолдан тастамау қажет. Наурыз айынан бері жоба аясында бірнеше брендтер пайда болған еді. Сол ісмерлердің дайындаған өнімдері арқылы шағын көрме ұйымдастырылды. Жобаның басты талабы, біздің жобаға қатысатын адам өте мүжәлсіз отбасынан болу, жағдайы өте төмен, көп балалы отбасы болу қажет. Яғни кепілдікке қоятын заты жоқ, несие алуға мүмкіншілігі жоқ, бірақ қолынан іс келетін бастысы. Бір нәрсемен өзі айналысып жатқан адам болатын болса, ондай адамдарға біздің жобаның есігі ашық. Бірақ біздің жобаның бір ғана шарты бар, ол шарт жауапкершілік деген нәрсе. Яғни біз алып берген дүниені, біз қойып берген бизнесті сіз бір ай көлемінде өзіңіздің бизнес кураторыңызбен аяққа тұрғызбасаңыз, мысалы еріншекке салдырып, онда біз барлық алып берген дүниемізді, брендімізді алып басқа адамдарға ұсына аламыз. Айта кетейік, сәуірдің 20 күні Жаңаөзенде гала-концерт өтеді. Бұл күні бизнес 3 күнде жобасынан қолдау көрген. Тұрмысы төмен отбасылардың дайындаған өнімдері көпшілік назарына ұсынылады. Жаңадан ісін бастаған кәсіпкерлердің тауарларын сатып алуға мүмкіндік болады. 100 жаңа тауар белгісінің тұсауы кесіледі. Сәуле Жолмамбетқызы, Қаршыға Байтөре, жаңалықтар.